Ассаламу алейкум ағайын, Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Бүгін көретіндеріңіз. Шамалған пойыз автобус апатшын мәнді қалай болды? Водитель есікті ашқан жоқ. Ал қос бүлдіршінмен бірге зардап шеккен Эльмира неге шыға алмай қалған? Екі баланы жаңа водитель артындағы сиденьеге тығып үлгердім. Кіргіздім де өзім кіріп үлгерген жоқпын. Эксклюзивті сұхбат сәлден кейін. Арам пиғыл Алматыда жарылыс жасамақ болған азамат сотталды. Мақсаты не? Мердігерлерге тықыр таянды. Алматыда жаңа төселген жолдың сапасы тексеріліп жатыр. Енді толығырақ. Маңғыстауда Әбіш Кекілбаев атындағы тарихи өлкетану мұражайы ашылды. Бұдан бөлек еңселі ескерткіш тұрғызылды. Қазақтың бір туар азаматына жасалған ізгі іс-шараға Алматыдан арнайы делегация барған. Қазақтың абыз атанған мемлекет және қоғам қайраткері Әбіш Кекілбайұлының ескерткіші салтанатты түрде ашылды. Оның биіктігі 3,5 метр. Осыны тарихи сәтке мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қатысты. Халықтың мақтанышына айналған азаматтардың есімін жадымыздан шығармау баршамыздың парызымыз. Елбасының шіркін-ай осында қазақ көбірек болса екен деп Әбіш ағаға ризашылық білдіруі тегін емес. Зиялы қауым оған айрықша құрмет көрсетіп, қазақтың таңдайы деп атады. Әбіш Кекілбаев, Қазақстанның еңбек ері, атағына ие болған тұңғыш қаламгер. Әбіш ағамыз әдебиет әлеміне келгеннен бастап, ұлттық сананы сақтау үшін мол еңбек етті. Ана тілімізді, салт-дәстүрімізді және төл мәдениетімізді дәріптеп, халқына адал қызмет етті. Сәулетшілер жобалау барысында ұлттық нақышқа басымдық беріпті. Алматылықтар жаңа музейге жазушының суреттері жинақталған фото альбом мен қаланың көрікті жері бейнеленген картинаны сыйға тартты. Ал арнайы делегацияны Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаевтың орынбасары Ержан Бабақұмаров бастап барған. Алматы қаласындағы жақсы бір үлкен көшенің біреуі Әбіш Кекілбаевтың атына берілді. Ол көшенің бойында сурет колледжі бар, арнайы сурет училищесі бар, демалыс үйі бар. Ол кісінің өзі тұрған үйге ескерткіш тақта орнатылды. Бұның бәрі де қаланың өміріндегі бір елеулі оқиға деп біз айтар едік. Ендігі кезекте тарихи өлкетану мұражайының жанынан театр салынбақ. Айта кетейік, биыл Әбіш Кекілбайұлының 80 жылдығы аталып өтіледі. Тарихи тұлғаға арналған шаралар Алматы қаласынан бастау алған болатын. Оның атына көше беріліп, жазушы тұрған үйге мемориалды тақтайша орнатылды. Бұл өз шығармалары арқылы мәңгі жасайтын қазақ халқының кемеңгер ұлына деген құрметі. Асылбек Тойбек, Алматы телеарнасы, Маңғыстау облысынан. Бүгін Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев Медеу мұз айдынының жаңа маусымға дайындығын тыңғылықты тексерді. Қала басшысы демалыс орнының алып шаһар мақтанышына айналған тарихи сәулет келбеті қалпына келтіріледі деді. Жалға берушілер бұрынғы конькилерді жаңартып, бас аяғы олардың саны 2000-нан 3500-ға дейін артқан екен. Билет беру жүйесінің де жаңарғанын алға тартты әкім. Айтуынша, қазір бірыңғай билет беріледі. Оның құрамына прокатқа дейінгі шараның бәрі енген. Ыңғайлысы, билетті онлайн алуға болады. Мұз айдынының жұмысы екі емес, үш ауысыммен ұйымдастырылыпты. Айдынның салқын бөлігінде фудкорт және демалыс орындары ұйымдастырылады деген әкім қалалықтар мен шаһар қонақтарын 19 қазанда жаңа маусымның ашылуына шақыратынын айтты. Хабарымыз жалғастырамыз. Шамалғандағы апаттан зардап шегіп, үйіне шыққан Эльмира Жәнібекова біздің арнаға эксклюзивті сұхбат берді. Дәрігерлер оған әлі де біраз уақыт емделу қажет дейді. 15-42 күні болған апатты Эльмира тіпті есіне алғысы келмейді. Тек Құдайдан тілегені қос бүлдіршіннің амандығы. Олардың қазіргі жағдайы қандай? Және оқиғаның қалай болғанын зардап шеккен ананың өз аузынан естісек. Қуан Нұрақын тілдесіп келді. Ма.
Поезд келатыр, поезд келатыр, есік таш, деп шулай бастады. Водитель есік ташқан жоқ. Ол ойлады, мен кем білмеймін, осы асты ма ойлады ма, есік таш. Сол күні Эльмира Жәнібекова екі баласымен Тұрар ауылында тұратын, ата-анасының үйіне қонаққа келіп, кеш түспей үйіне жетіп алмақ болған. Аялдамаға шыққан бетте 456 жылы бағыттағы автобус келіп тоқтаған. Қоғамдық көлік болғасын іркілмей отыра кеттім дейді. Шамалғандағы көлік өткеліне жеткенде кептеліс басталып, автобустағы адамның көптігінен еш нәрсені түсінбей қалған. Шу болып кеткеннен кейін бәрі ел өзіне жабылғаннан кейін барып алдыңғы есігін бірінші ашқызды. Сол кезде барып бәрі шыға бастады. Мен енді екі баламды отырған жерден пока алға барғанша артта қалып қалдым. Сосын кейіннен не істеймін, уже поездың дауысы естіліп келеді, жақыннан қарадым. Одан кейін екі баланы жаңағы водитель артындағы сиденьеге тығып үлгердім. Кіргіздім де өзім кіріп үлгерген жоқпын, сол жағыма қарағанда уже поезд келіп соқты. Содан бері бір айға жуық уақытта Эльмира есін жиып үйіне шықса, екі бүлдіршін әлі емхана төсегіне таңылып жатыр. Бір емес бірнеше мәрте операция жасалғанымен балалардың болашағына ақ халаттыларды алаңдап отыр. Үлкен қыздың жағдайы жақсы, орташа ауырлықта деп айтсақ болады. Өздігінен жүріп, тамағын ішіп, сұрақтарға жауап беріп, реабилитациялық және медикаментозды емін қабылдап жатыр. Екінші қыздың жағдайы ауырлау, өздігінен демалады, бірақ қимыл қозғалысы шектелген, басымен жаңағы зақымдануына байланысты. Эльмираның айтуынша сол күннен бері көмекке ұмтылып, қол ұшын беріп жатқан азаматтардың қарасы көп екен. Тек 456 бағыттағы автобусқа қарайтын қаскелең автопаркінің өкілдері қалымызды сұрап, үйге келуге жарамады деп отыр. Ол кісілер больницаға келді, бірақ көп ештеңе сұраған жоқ. Әлде көмектесеміз, хабарласамыз деді, болды. Одан кейін вообще ешкім хабарласқан жоқ, ештеңе деген жоқ. Бұл жағдайдан автобус паркінің өкілдері хабардармыз дейді. Қайтыс болған жүргізушіні ақтық сапарға шығарып салумен, апаттан кейінгі күнделікті тексерістен қолымыз тимей кетті деп ақталды. Екі күн болды естіп отырмыз. Эльмира жаңағы қарындасымызды үйіне шығартты. Жақсы, ол да бізге жақсы жаңалық болып табылып отыр. Үйіне аман есен оралғаны, енді сол екі баласының амандығын тілеп жатқан шығар. Кішкене үйіне аман есен оралғаннан кейін өз өзіне келсін. Осы жақын арада үйінің адресін алып барып қайтамыз ба деген жаңағы жоспарымыз бар еді. Эльмираның анасы Жұматай Оразалиева қызы мен немерелерінің болашағын алаңдап, көз жасын көл қылып отыр. Айтуынша немерелері аман есен сауығып шыққанның өзінде емхананың алыстығы жанына батып отыр екен. Қалталы азаматтар табылса, емханаға жақын жерден бір бөлмелі пәтер болса, балалардың күтіміне жақсы болар еді дейді. Себебі өздері тұратын Тұрар ауылынан күнделікті емханаға қатынау мүмкін емес. Маған басқа түк те керек жоқ. Бізге 5 бөлме, 3 бөлме демейміз. Бір бөлме болса да осыларға бір жағдай жасап берсе. Каперімізде де жоқ қой бұндай болады. Бұларға үстіп телмір бүй сұраймыз деп ойлаған да жоқпыз. Өзіміз аққа шамамыз кесе алып беререк, шамамыз келмейді. Алла тағала берген шығар сынағын көтеріп отырмыз. Ешкім барып жағасына жармаспаймыз. Сен кінәлісің, сен жауап бер деп айта алмаймыз. Білмейміз кім кінәлі екенін. Сот шешер енді ақ қарасын. Эльмираның жолдасы қазір жұмысынан шығып үлкен қызының, ал енесі кіші қызының қасында ауруханада жатыр екен. Өзі ата-анасының үйінде пәтер жалдап тұратын отбасына бұл сынақ ауыр болайын деп тұр. Жомарт жандар көмек қолын созып жәрдемдесіп жіберсе, отағасына үлкен көмек болар еді. Енді алдағы жерде кішкентайын оянуын күтіп отыр. Тек сол ғана бері жақсарса екен деп отырып болып, басқармаған ештеңе керек жоқ. Мына велосипедті аяруменен жүрген нағашылары сыйлаған екен. Оқиға болған күні екеуі бірінің артына бірі мінгесіп, үйлеріне әрең қайтқан көрінеді. Ендігі ата-анасының барша қазақтың арман тілегі біреу ақ, қос бүлдіршін тезірек аман есен жазылып, үйлеріне оралса екен деп отыр. Қуан Нұрақын, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы. Қайғыдан қан жұтқан отбасының бүлдіршіндері бізде аман есен сауығып кетуін тілектеспіз. Әрмен қарай жалғастырамыз. Қарағанды Теміртау тас жолында көлік апатынан 4 адам апат болды. Алдын ала болжам бойынша BMW маркалы автокөлігінің 30 жасар жүргізушісі көліктің рөліне ие бола алмай аударылған. Жол көлік оқиғасы кезінде машина ішінде болған 21 жасар азаматша алған дене жарақаттарының салдарынан оқиға орнында көз жұмса, жүргізушімен тағы да 2 жолаушы Теміртау қалалық орталық ауруханасында жан тапсырды. Сонымен қатар тағы 21 жасар жолаушы әртүрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жатқызылған.
факт дорожного транспорта. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Ал Алматыда жарылыс жасамақ болған қылмыскер 10 жылға сотталды. Бітімбаев есімді ер адам деструктивті діни идеологияны ұстанушы. Және елімізде тыйым салынған Даиш халықаралық террористік ұйымының жақтасы ретінде Ұлттық қауіпсіздік комитетінің назарына іліккен еді. Комитеттің таратқан мәліметіне сәйкес сотталған халық көп шоғырланған орындарда теракт жасамақшы болған. Қарулы шабуылдан кейін ол шетел содырларының қатарына өтіп террористік әрекетін жалғастыру үшін Сирияға жетуді жоспарлаған. Құзырлар қылмыскерді осы жылдың сәуірінде қолға түсірді. Тінту кезінде Бітімбаевтан травматикалық қару, жарылғыш заттарды дайындауға арналған бөлшектер және үш сауда ойынсау орталығының сызбаларымен бетперде алынды. Оның қылмысы толықтай дәлелденген. Нұрсұлтан қаласында жеке тұрғын үй өртеніп 80 жастағы қарт мерт болды. Оқиға Заречный тұрғын үй алабы Ұшқыштар көшесінде болған. Хабарлама кеш түскендіктен тұрғын үй тұтас жанып кеткен. Үйдің ішінде 1939 жылы туған ер адам қалып қойған. Зардап шегуші медициналық көлікте көз жұмды. Сонымен қатар қызыл жалынға оранған үйден 1992 жылғы әйел мен 2010 жылы туған қыз бала құтқарылды. Олар қалалық ауруханаға жеткізілген. Өрттің жалпы аумағы 150 шаршы метр квадратты құрады. Өртті сөндіруге барлығы 4 бірлік техника және де 22 адам жұмылдырылды. Өрттің себебі мен залал көлемі қазір анықталуда. Назарларыңызда жаңалықтар. Шерхан Мұртазаның дүниеден өткеніне де биыл бір жыл. Елім деп емренген ер Қазақстанның дамуына өлшеусіз үлес қосты. Халықтың мұқтажын мінберде бұқпасыз айтты. Ардазамат сонысымен де ел жадында мәңгі сақталады. Шерханның шекпенінен шыққан шәкірттері тау тұлғаның шыншыл екенін айтып еске алды. Шерхан Мұртаза – күллі қазақтың жүрегінде жатталған есім. Заман шындығын айтып, ақиқаттың алдаспанына айналған заңғар тұлға. Қоғамдық ой-сананы оятқан, қазақ руханиятына өлшеусіз мұра қалдырған қарымды қаламгер. Жұрт байлық жинайды, түрлі байлықтарды жинайды, мал жинайды, үй-жай жинайды. Ал менің байлығым кітаптар. Шерхан шығармашылығының шырқау кезеңдері 50-ші жылдардың бел ортасынан басталды. 1957 жылдары Лениншіл жас газетінде жас журналистің жалынды мақалалары жарқ етіп көрінді. Қалам ұшқыр қаламгерге Өзбекәлі Жәнібековтің өзі бата беріп, Камал Смайлов жұмысқа қабылдайды. Шерхан жан-жағына өзі секілді ұлтжанды жастарды жинайды. Қадыр Мырзалиев, Мұқағали Мақатаев, Жұмекен Нәжімеденов сынды арқалы ақындардың отты жырларын жариялайды. Фаризаны, Ақселеуді, Оралханды Алталашқа танытады. Социалистік Қазақстан газеті, Жалын, Жұлдыз журналының да мерейін өсіріп өрісін кеңейтеді. Елімді беңіремесең, тұрсадан болмайсың. Сол 60-шы жылдары қазақ басылымының беделі арта түсет. Шерхан Мұртаза қайраткерлігімен, ұлтжандылығымен, батыл мінезімен танылып, ел ішіндегі түйткілді мәселелерге қаламмен қозғау салады. Өмірдің шындығына тура қарау керек. Сала өмір сүрсең, өкінішің болмайды ешқандай. Шерханның көзін көріп, ол кісіден тәжірибе алған шәкірттері арда заматтың шыншыл болғанын айтады. Әр мәтіні қысқа, бірақ нақты болатын еді дейді. Шерханның өзі енді кешегі сабақтастық қой. Кешегі бауыржандардың мысалы көзін көрген, солармен бірге жүрген, деген қазақтың бауыржаны ғой, бүкіл алаштың туыстық жағын айтпай қой оқысыға. Соның барлығын қасиетін шерхандар алып қалды. Сол кісілердің бойында шыншылықты шерхандар жалғастырды, сол дәстүрді. Сөйтіп жүріп өзі де қазақ баспасөзінің бауыржанына айналды. Бүгін менің ойымша қазақ қоғамында құндылықтарды қайта бағалау процесі жүріп жатыр. Міне мұндай жерлерде шерхандардың жарқылдаған найзағайдай мінезімен ойы, білімі өте керек еді. Еді деген сөз әрине қиын.
Халқымыздың қайраткер ұлы, Қазақстанның халық жазушысы Шерхан Мұртаза ұрпағына азық болар мол мұра қалдырды. Шерағаның шинелінен шыққан мыңдаған шәкірттері бүгінде қазақ журналистикасында жемісті қызмет етіп жүр. Әттең, төрт құбылаң түгел болсын ба? Шерағасыз бір жыл міне өте шықты. Бір кем дүние. Жоқ, бір кем дүние. Бір жет, біреу жетпейді. Солай боп тұрады дүние. Әр дам заманда қанша арманың орындалып жатыр, қанша мақсатың барлығы орнына келіп жатыр, бірақ бір нәрсе жетпейді. Бір кем дүние деген сол. Аман бол. Өмір Әнуарбек, Алматы телеарнасы. Алматының шеткі аудандарын дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Қалада 2021 жылға дейін 23 шағын ауданды су және кәріз құбырымен қамту аяқталады. Ал көшені жарықтандыру көрсеткішін 100%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Оған қоса жолдардың сапасын 75%-ға дейін жақсарту да стратегияда айтылған. Сондай-ақ жаңа Алматыда саябақтар мен халық демалатын орындар көптеп пайда болады. Қала басшысының халыққа ұсынған 2050 жылға арналған даму стратегиясы әлі де ел талқылануында. 2,5 айдан кейін қабылданатын бағдарлама алматылықтардың өмір сүру сапасын арттыруға бағытталған. Мен ойлаймын, өте дұрыс деп. Әрбір микрорайон, әрбір аудан, 8 ауданымыз бар ма? Сол 8 ауданда орталықта мысалы қазір Алмалы мен Медеу ауданы ғой орталық деп санаймыз. Бұларда не бар? Жақсы, бүгінгі заманауиға сай. Соның барлығы бүткіл бөлімде шеткі аудандардың барлығында болу керек. Мысалы үшін барлығымыз түсіміз, Алматы Қазақстанда бір оғана ғой, дүниесінде бір оғана Алматы. Сондықтан бір қаланың өзін бөлсек, мынау орталықтағы адам, мынау төмендегі адам, мынау жоғарыда адам деп. Стратегия 2050, которую сейчас разрабатывается. Қабылданғалы отырған Алматы қаласының 2050 жылға дейінгі даму стратегиясын қолдаймын. Бұл Алматы үшін аса маңызды құжат терін. Себебі біздің қалада өзгелерде жоқ үш ерекшелік бар. Алматы жоғары мен төменге бөлінеді. Бұл тек тауға қатысты дүние емес. Төмен жақта аз айлық, арзандау баға, өмір сүру сапасының төмендігі байқалады. Бағдарлама осындай кедергіні алып тастауға бағытталған. Қала бірдей дамуы үшін қолға алынып отыр. Оны халық түсініп талқылауға қатысуы керек. Орталық аудандар ғана емес, тек шеткі аудандарға да көп ақша бөлу қажет. Себебі барлық аудан бірдей дамыған дұрыс деп ойлаймын. Себебі көп адамда шет аймақта тұрады ғой. Орталықта тек көп адамда жұмыс істеуге ғана келеді. Міне, көл кептесе сол себептен болады деп ойлаймын. Сондықтан шет ауданды бірінші дамытайық. Барлық 8 ауданға бөлсін, иә. Тұтас. Өйткені адамдар барлық жерде тұрады ғой. Жарет мына жақтар бизнес райондар, бірақ сол жақтарда да адамдар тұрады ғой. Ол жақта да адам жүреді. Жастардың жұмыс тәжірибесінің аздығы олардың жұмысқа орналасуына кедергі болып отыр. Еңбек мемлекеттік бағдарламасының арқасында бұл мәселенің шешімін табуға жағдай жасалуда. Жастар тәжірибесі бағдарламасының көмегімен әлі тәжірибе жинақтап үлгермеген, жоғары оқу орнын тәмамдаған түлектердің өз мамандығымен тұрақты түрде жұмысқа орналасуына мүмкіндік алады. Мемлекеттік қолдаудың артықшылықтары жайлы келесі бейнематериалда. Алматыдағы технология және флористика колледжінде жұмыссыздық мәселесімен жұмыспен қамту бағдарламасының артықшылықтары сөз болды. Жастардың өзі қалаған мамандығымен жұмыс жасауына көп жағдайда мүмкіндік туа бермейді. Мұнда жұмыспен қамту орталығының мамандары жиі келіп, студенттерге түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Мұндай шараларды орталық қызметкерлері қаладағы басқа да білім ордаларында ұйымдастырады. Алматы қаласындағы жұмыспен қамту орталығымен қолға алынған жастар тәжірибесі бағдарламасы аясында жастарға көмек жасалуда. Оқу жаңағы орындарына келіп, негізі келіп осы жастардың арасында, әсіресе студенттердің арасында келіп осындай дөңгелек үстелдер кездесу өткізіп жатқан мақсаттарымыздың бірі осы. Соларға жаңағы біздің бағдарлама бойынша қаралған мәселелерді соларға жеткізіп түсіндіру. И солар арқылы жаңа жастарымыз болашақта қандай көмектер ала алады, сол арқылы қай жерге барып жаңа жұмыс орналасады, соларды жеткізіп түсіндіру мәселесі. Бұл бағдарлама жастарды қызықтырмай қоймады әрине. Кездесу барысында өскелең ұрпақ өздерін толғандыратын сұрақтарға жауап ала алды. Практически у нас студенттерімізді жұмысқа қабылдайтын тұрақты серіктестеріміз бар. Оларға мемлекет тарапынан салықты азайту секілді бағдарламалар қарастырылған. Сондықтан кәсіпкерлер осындай мүмкіндігі шектеулі балаларды жұмысқа қабылдауға қызығады. Осы күні 57 адам тұрақты жұмысқа орналасты. Жұмыспен
қамту орталығынан кісілер келіп кеңес берген болатын, сол кісілердің кеңесімен жұмысқа тұру жағын өзім ойластырып жатырмын. Менің бұл колледжге түсу себебім, бұл колледж өте ыңғайлы. Өздерінің ай сайынғы стипендияларын беріп отырады, бір жағынан түсте тамақтарын беріп отырады. Жастар тәжірибесі бағдарламасы оқуды бітірген студенттерге тәжірибе жинақтауға, жұмысқа тұрақты орналасуға жағдай жасайды. Оған жасы 29-дан аспаған жастар қатысады. Аталған бағдарлама бойынша нарықта сұранысқа ие мамандарды дайындау жоспарланған. Сая Меңдеке, Рамина Мирзалимова, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы. Алматыда 150-ден астам көп балалы ана бизнес бастау бағдарламасының түлегі атанды. Олар бір ай бойы кәсіптің қыр-сырын меңгеріп, қолдарына сертификаттарын алды. Аталған сертификат арқылы болашақ кәсіпкерлер қайтарымсыз грант пен шағын несие алуға мүмкіндік туып отыр. Алматыда Алматы 2025 бағдарламасының аясында Алматы қаласы әкімшілігінің қолдауымен және атамекен кәсіпкерлерді қолдау палатасымен бірлесе бір күндік кәсіп алаңы мотивациялық семинары өтіп жатыр. Шарада табысты кәсіпкерлер, нарықты жақсы білетін эксперттер және бизнес жаттықтырушылар кәсіпті қалай жүргізудің қыр-сырымен бөлісті. Мұндай жоба жас кәсіпкерлерге серпін беретіні сөзсіз. Ұйымдастырушылар мұнымен қоса алдағы уақытта жас кәсіпкер және бизнес бастау бағдарламаларында ұсынып отыр. Жиында әсіресе көп балалы аналарға ерекше көңіл бөлінді. Енді олар өз кәсібін бастап кетуге мүмкіндік алып отыр. Көрініп тұрды, әйелдердің өз кісі келетін, кәсіп ашқысы келетін, енді мықты поддержка болып жатыр үкіметтен. Енді Құдайға шүкір, осы қыздар бәрі гранттарын алып, проекттерін защита болды. Енді сертификаттарын бүгін тараттық, гранттарын алып, Құдай қаласа, біз жандай бизнестерін арқарай дамытуға неге оға көмектесеміз. Оқуды тәмімдаған түлектерге білімін растайтын арнайы сертификат табысталды. Бастау жоба саясында қолға алынған, оқыту курсын Алатау ауданының 150-ден астам көп балалы анасы аяқтаған. Ал жұмысты бастап кетуші мемлекет тарапынан қайтарымсыз 500 мың теңге қарастырылыпты. Бірақ ол үшін өздерінің бизнес жоспарларын қорғаулары шарт. Тігін ательесін ашу, жаңа балабақшадағы балаларға, балабақшаның қызметкерлеріне жылына бір рет келісім шартқа отырып, солардың жеке өз қалаулары бойынша киім үлгілерін тігу. Бизнес ашам деген, өз жобаларын қорғайын деген барлық көп балалы аналарға мемлекет тарапынан көп деген жағдайлар жасалуда. Бір жыл бойына бізге өз кәсібімізді ашқанда да көмектер көрсетіледі. Кәсіпкерлікке баулу бизнес бастау жобасы аясында Алматы әкімдігі және қалалық жұмыспен қамту орталығы сондай-ақ атамекен кәсіпкерлер палатасын қолдауымен ұйымдастырылып жатыр. Бағдарламаға қатысушылар бір ай ішінде өздерінің жобаларын жүзеге асырып, бизнес бастауға мүмкіндік алады. Қуан Нұрақын, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы. Бала дауысы ұлттық балалар ән байқауының 4-ші маусымының аймақтық іріктеу кезеңі аяқталды. Алматы қаласының намысын Мұхтар Әуезов атындағы нөмірі 128-ші мектептің 5-ші сынып оқушысы Мирас Максимов қорғамақ. 120 қатысушының ішінен озат көрінген жас өрен енді ақтық сайысқа жолдама алып отыр. Финалистер Республика сарайында 24-ші және 26-ші қазан күндері көрермендерді өз өнерімен тәнті етпек. Республикалық халықаралық байқаулардың гран-при иегері, ғұмыр дария байқауының жүлдегері, нұрлы жастар, күн шуақ, дара бала жобаларының қатысушысы Мирас Максимов еліміздің барлық аймақтарында 28-ші наурыздан бастап жүргізілген ең ауқымды және танымал бала дауысы балалар ән байқауына қатысып, 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар атанды. Алматы қаласы атынан 120 бала додаға түскен сайыста Мирас 3 тілде ән орындап, қазылар алқасын таңырқатты. Бұл мектебіміздің мақтанышы. Жарық жұлдызы деуге болады. Бұл баладан үмітіміз өте зор. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар дейді ғой. Сол айтқандай, қала бойынша бала дауысы байқауының финалисі болып отыр. Түгел ұжым болып, сол балаға барайық деп отырмыз ұжымымыз бен, оқушыларымыз бен жангер болып. Алматы қаласынан 120 баланың ішінен іріктеліп, қаланың атынан бару біз үшін үлкен қуаныш. Сондықтан баламызға тек жетістік, алға, жеңіске жетуіне біз көзіміз жетіп отыр.
5 жасынан бастап, әнге қызыққандарын есінің қанжығасында көптеген жүлделер бар. Бойында қабілеті барын көрген анасы мирасқа әргес қолдау көрсетіп демеп отырған екен. Қандай да бір әнді айтар кезде оның мәтінімен толық танысып, шығу тарихын зерттеп, халықтың жүрегіне жететінде етіп орындауға тырысады дейді анасы. Балама тек сәттілік тілеймін, әрине қобалжы үстіндеміз, қобалжып тек қана мирас емес, ұстазы да, мектебі де, атанасы бәріміз қобалжы үстіндеміз, өйткені бұл жерде жалғыз мирастың, я біздің отбасымыздың үміті сенімі емес, бұл жерде мектебінің, ұстаздарының жалпы мынау Алматы қаласының үміті, бұл үлкен алып шахар, алып шахардың атынан шығатын болғандықтан біздерге әрине жүк үлкен, сол сенімді ақтаймыз деген үміттеміз. Биылғы жылы іріктеу ашық форматта өтіпті, яғни әрбір бала мен оның ата-анасы басқа қатысушыларды тыңдап, олардың шеберліктерінен тәлім алып, өздерінің музыкалық ой-өрістерін кеңейтуге мүмкіндік алды. Бұл өз кезегінде сайыстың әділ өтуін байқатады, дейді Мирастың вокалдық жетекшісі. Мираспен жұмыс жасаудың өзі өте қызық. Ол музыкаға толығымен беріледі. Ән айтқан кезінде жанданып кетеді. Өзінің ерекше идеялары бар. Әрдайым жаңашылдыққа талпынып тұрады. Мирас 2 жыл бұрын вокалға қатыса бастады. Сол кезден бері бала даусы байқауына барсам деп армандайтын. Дайындалып асыға күтетін. Биыл міне сәті түсіп, осындай үлкен деңгейдегі сайысқа жолдама алып отыр. Мирасты алдағы болатын бала даусы 2019 байқауында тек қана жеңіспен келуді тілейміз. Біз мирасқа сенеміз. Еліміздің мәдениет және спорт министрлігінің, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы қорының қолдауымен өтетін Әлия Назарбаеваның Жандану әлемі қоғамдық қорының авторлық жобасы «Бала даусы» ұлттық балалар ән байқауының 4-ші маусымының финалы 24-ші мен 26-шы қазан күндері Алматы қаласында өтеді. Ақтық сайыста Мирас Максимовтен бөлек елдің әр аймағынан келетін тағы 16 жас дарын бақтарын сынайды. Ұлттық өнер институтында білім алу гранты мен Диснейлендке саяхатты ұтып алатын гран-при иесін әділ қазылар алқасымен телекөрермендер таңдайды. Сая Меңдеке, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы. Мирасқа біз де сәттілік тілейміз. Бүгінгі хабарымыз осымен тәмәм. Мен жаратқан тек жақсы жаңалықтармен жолықтырсын деймін. Алда жаңалықтардың орыс тіліндегі шығарылма, онымен таныстыратын әріптесім Диля Мұхамеджанова. Диля, тізгін өзіңде.